бір үйден 3 балада бір диагноз. Ол қандай диагноз? Бізде қазір балаларда мен көріп тұрғандай вальгус және де сколиоздары бар, және де кифоздары бар. Балаға бірінші балам никакой массаж алмаған, тайында жамбасын рентген снимкіге түсірмеген. Бұл балада тоже массаж алмаған. Балдардың қазір походкасынан байқасақ, аяғы ұзын, бір аяғы қысқа болып, екеуі ақсандап жүр. Көріп тұрғанда иығы төмен түсіп кеткен, бір иығы жоғары. Денесі өте бос. Салмақтың бәрі қайда түскен? Омыртқаға түскен. Омыртқадан жамбасқа түскен. Сөйтіп жамбасымыз бізде қисайған. Бізде дисплазия болған. Бұл жерде себеп балада сколиоз бар, неге балада вальгус бар екені, бұл жерде себеп жамбастан болған. Енді екінші баласында тоже точно сол диагноз ғой. Үшеуінде бірдей. Балада бізде кифозы да бар, біреу биік, біреу төмен. Жауырынды көрдіңіздер ме? Ішке қарай кіріп кеткен, осы сыртқа шыққан, жамбасқа. Салмақтың барлық қайда омыртқадан, жамбастан тізеге түскен, тізеге түсіп, тізе қисаяды, және де бізде мына балада табанға түсіп кетіпті. Жанмен қаратқанда көріп тұрсыздар, бел омыртқасы ішке қарай кіріп кетеді, құйрығы шыға бастайды, және де қарны шыға бастайды. Сондықтан аналар, сіздерге айтарым, балдарыңызды емес, бірінші өздеріңіз анализ тапсырыңыздар. Анализ тапсырдым ба десе, жоқ, анализ тапсырған жоқпын. Баланы анализ жоқ, балаға анализ тапсырған жоқпын деп айтасыз. Қазір 3 балаңызда бірдей диагноз. Анасы анемия болған, ол 3 баласы да анемия. Бұл жерде только массаж ЛФК-мен кетпейді, бұл жерде ішкі витаминдерді дұрыстау керек. Анемияны, кальцийді, D3-ді, ферритинді, железо, B12 осыларды дұрыстау керек. Бұл только сыртқы ғана қисаю емес, бұл жерде балдардың ішкі құрылыстары да бұзылып жатыр. Балада әлсіздік. Қазір балдар үш десе құлайын деп тұр. Әрен тұр, балада равновесие ұстай алмайды. Сондықтан бұл жерде айтарым, аналар өздеріңіздің витаминдеріңізді дұрыстаңыздар.